Әке шақырдыңыз ба? Келдің ба? Сен бала не істеп жүрсің? Немен айналысып жүрсің? Айналаңа қарасай. Өзіңмен жасты балаларды қараш, интернетте жарып жатыр ғой. Әкесіне джип мінгізіп жатыр, шетелге апарып жатыр. Сен жүрсің мынау. Әке, енді қолымнан келгенше істеп жатырмын ғой. Бір емес, 2 жұмыста істеп жатырмын. Қосымша 3-ші жұмысқа кірейін деп жатырмын. Жөндеп істемей жатсың да? Жақсылап істеу керек. Адам деген жөндеп, қимылдап істеу керек қой. Сенің жасында білесің бе мен не істегенімді? Мен сенің жасында төңкеретін тұғым бәрі. Жасың 30-ға келді ғой. 30 жаста орда бұзбасаң 40-та қамал аламайсың дейді. Сенің жасында білесің бе мен қалай жүргем? Мен бұлай жүргем. Сен адам болмайсың бар ғой. Қош бар, көзіме көрінбеш, кетші бар. Келдің бе балам? Ассалаумағалейкум, әке. Уалейкум ассалам. Қалай жағдай? Аман есен, ақырындап жүрміз, әке. Әке, соңғы уақытта жұмыстарым болмай жатыр. Жасым да 30-дан асты. Бір емес 2 жұмыс жасап жатырмын. Достарыма қарасам, әкелеріне көлік сыйлап жатыр, шетелге жіберіп жатыр. Білмеймін, әрекет жасап жатыр, болмай жатыр, әке. Балам, уайымдама. Әлі жассың ғой. Жасың енді 30-ға келді. Мүмкін 40-та аларсың, мүмкін 50-де аларсың. Бастысы сен адал жұмыс істеп, бала шағаңды асырап жатсың. Жеке өзім, мен ырзамын саған. Осы тірліктерін істеп, қимылдап жатсың. Әр қиыншылықтың артында бір жақсылық болады. Кәдімгі батамды берейінші балам саған. Еуропана Карим, баламның жолын аша көр. Адал еңбегімен, хайырлы еңбегімен, халал ризығын көбейтіп қоя көр. Аумин. Рахмет, әке. Қолдауыңызға рахмет, әке.